Ромео мен Джульеттаны бүкіл әлем махаббат символына балайды. Ондай шынайы ғашық жандар бізде де болған, қазір де бар. Олар арамызда жүр, тек байқамаймыз. Дәл осы секілді сезімімен талайды сүйсіндірген ғашықтардың оқиғаларын баяндайтын махаббат дастаны эфирде арма. Махаббат дастаны бағдарламасының бүгінгі қонақтары Өмір Қалайниязов пен Жары Фарида. Қосғашық эстрадамызда сирек кездесетін жұптардың бірі. Өйткені олардың махаббаты сонау бозбала кездерінен басталған. Біздің таныстығымыз бала күнінен басталды деп айтуға болады. Өйткені біз екеумізде Ақтөбе қаласындағы Ахмет Жұбанов атындағы музыкалық колледжге 93 жылы 15-16 жастарымызда оқуға түскен болатын. Сол кезден бастап біздің таныстығымыз басталып, арты жаңағы кішігірім балалық, достық, содан кейін кішкене есейген махаббатқа ұласып, одан кейін біз осы Алматыға бірге келіп, бұл кісі қыздар педагогикалық институтына оқуға түсті. Мен консерваторияға оқуға түстім. Сол оқып жүріп, Алматыға келгеннен кейін, екеумізде ауылдан алыстағаннан кейін махаббатымыз одан сайын нығайды деп айтуға болады. Екеуміз бір-бірімізге сүйеу болып, одан кейін сол екінші курс бітіргеннен кейін шаңырақ құрған болатынбыз. Алла қаласа, мінекей 18 жыл біздің шаңырақ құрғанымызға, таныстығымызға 25 жылдай, 24 жылдай уақыт. Сол кездегі бозбала өмір құлмырса, Фарида ханымның жүрегін өзінің мінезімен баурапты. Енді өзіне тән бір ерекшелігі болған болу керек. Мен ер азаматқа тән мінезіне ғашық болдым, бірінші, екінші. Өнеріне тәнті болдым. 24 жыл бойы өмір атты теңізде бірге жүзуіне өмір құлмырзаның тек жігітке тән мінезі ғана себеп емес. Сонымен қатар олардың түсінісуі де оңай. Бізді табыстырған өнер деп те айтуға болады, себебі екеуміз 93 жылы Жұбанов атындағы Ақтөбе қаласында музыкалық колледжге бірге оқуға түстік. Сол жерде курстас болдық, екеуміздің бөлмеміз жақын болды, дос болдық, бірге оқыдық. Әрине бұл өнерден бұрын екеуміздің табиғи мінезіміздің сәйкестілігі деп мен есептеймін әрқашан. Өнерде бірге болып жатқанда кейде жалпы өзіңнің табиғатың сәйкес келмесе, ол адаммен бірге болу мүмкін емес. Бұл менің өз пікірім. 6 жыл жүрек жарастырып барып, қосғашық 1999 жылы үйленуге бел буады. Алайда өмір қылмырса Фарида ханымды бір азабы керге салады. Өйткені келісілген уақытта келмей қояды. Той осынысымен есте қалған. Біраз жылдар өткенмен әлі күнге дейін есімізде. Ал тойды басқа қыздар секілді мен ясыға күттім. Алматы қаласынан кезекті демалысымызға бара жатырған кезде келісіп, бұрсы өзің алынан түсіп қалды, мен өзім үйіме бардым. Сол жақта екі ай күттім, келем деді, уәдесінде тұратында өте сенімді болдым. Тойға өзімше дайындықты бастап кеттік. Ата-ананың рұқсатын алып, әкемнің ананың рұқсатын алғаннан кейін тойға дайындық ұзақ күндер сияқты болғанмен өте тез өте шықты. Есімізде қалған енді оқиғалар өте көп. Әсіресе белгіленген күндегі уақыттан 7-8 сағатқа кешігіп келді. Бірақ сол кезде нағашыларым, жанымда жүрген құрбыларым мүмкін келмейтін шығар деген бір сұрақты қойған кезде мен әлі есімде жоқ, ол келеді. 7 сағат болсын, бір күн болсын, мен күтуге дайымын, ол келеді деп үлкен үмітпен, ар жағында үлкен сеніммен күттім. Сол бір кешігіп келген уақытта кішкене бір толғанысым әлесінен кетпейді, бірақ жүрегімнің түбінде үлкен сенім болды. Бірақ былай кешігуінің де өз себебі болыпты. Ол кезде заман кішкене қиындау уақыттар, жолда нашар болды. Біз түнгі екілерде жоспар бойынша ауылдан шығып, біз сол 8-9-дарда біз Ырғыздың маңында болуымыз керек болатын. Бірақ біздің машинамыз ол кезде енді қиындай уақыттар, бұндай машина көп уақыт емес. Сондықтан бір келіскен, жалдаған машиналар бұзылып, ол бізге таң қалыпта біздің үйге келген болады. Сондықтан енді амал жоқ, біз әбетке дейін жетуіміз керек болып, сонша қатты жылдамдықпен жүрдік. Соның өзінде де біз түстен кейін тек қана Ырғыздың маңын көрдік.
ол кезде негізгі план бойынша біз 8-9-дарда келсек, ондарға қарай 12-де ауылдың түскі тойы болу керек еді. А біз түстен кейін 2-3-терде бардық, ал ол кезде ауылдың адамдары құда жоқ, бұл келе ма, келмей ма деп, барлығы тарқап қайтадан. Сонымен барлығы той-тойлаудың орында құда күтіп жүрген екен. Сонымен біздің айыппұлымыз тағы бір күн қалып, сол күні кешкісін жастарын тойын өткізіп, ертеңіне қайтадан ауылдың адамдарын жинап, ол күні үлкендер тойын өткізіп, содан кейін барып біз қызды алып жолға шықтық. Осылай бір байымға салған тойда болады, бірақ сол кездегі тойлардан аса қатты айырмашылығы болмаған. Біздің тойларымыз қазіргідей лимузин, немесе бір керемет дыбыстармен өткен жоқ, барлығы ауылдағыдай, Паридан ауылдағы тойда кәдімгі палаткіде, менің тойымда кәдімгі палаткіде, ол кезде ямақ деген енді шығып жатты сол ямақмен. Балалар енді тамадаларында енді бір жолға қойылып, тамада деген бір кәсіптің шығып атқан кездері сол кемеңгер деген жігіттер басқарып, Фариданың тойында да ерліктер енді жігіт болып, той басқарып жүрген нағаш ағалар солар басқарып, керемет тойлар болды деп айтуға болады. Оның алдында, тойдың алдында енді біздің ауылда жаңағы условия жоқ қой, енді фотосалонға барып, гулянка жасап дегендей, ондай болмағаннан кейін біз тойдың алдында бір ай бұрын Ақтөбеде кездесіп екеуміз. Сол жерде Ақтөбеде жаңағы гулянкамызды жасап, Жұмагүл мен Жасланның үйінде, менің апа-жездемнің үйінде дастархан жасап, ол жерде кішігірім достарымызбен отырып, Ақтөбені аралап, ол кезде иномаркілер де жоқ. Жездемнің жаңағы шестерка ма, білмеймін, бірдеңке деген жигулиларына мініп, тағы бір достарымның машинасын шақырып, камера шақырып, сол фотосалонға барып, Ақтөбенің жақсы-жақсы жерлеріне суретке түсіп, оқыған колледжімізге барып, сол жерде Аманжол ағайымыз, біздің директорымыз, сол кісіні кездестіріп қалып, тілек айтып, шампан атып тұрған бір моменттеріміз бар жақсы. Негізгі той өз замандағы, өз уақытындағы бір қызықты тойлар болды деп айтуға болады. Түркіретіп тойды өткізгеннен соң қос ғашықтың отбасылық өмірлері басталды. Жас отбасы болған соң жарасымды жұптың арасында түрлі түсініспеушіліктер де болады. Алайда бұған Фарида ханым дайын еді, өйткені анасы ескерткен. Оңтүстіктің жігіті, батыстың қызы, әрине кішкене түсінбеушіліктер болады. Бірақ дегенмен де бұл кісінің тұрмысқа шығып жатырған кезде, ертең аттанам деп отырған кезде анам түнде маған отырып, оны мен ол кезде түсінген жоқпын, жас болдым, бірақ маған айтты, отбасы болу оңай емес, қызым, оның ішінде өнер адамының етегінен ұстап тұрмыс құрғалы жатырсың, сондықтан саған айтар бір ақылым бар, саған үлкен сабырлық тілеймін деді. Оның астарында барлық ақыл жатқанын мен түсіндім, сондықтан әркез өзімді сабырлы ұстауға, ақылды болуға, тиянақты болуға тырысып жүремін. Жалпы табиғи мінезімде сондай. Осы сөздерден соң Фарида ханым күйеуінің қандай мінезі болмасын түсінуге тырысқан. Сондықтан болар өмірдің талай қиындықтарына жарасымды жіп бірге төтеп бере білген. Біздің әкешеміз, Фариданың да әкешесі, қарапайым жандар, үкіметтің жұмысы, үкіметтің бір айлығы, айлықтан айлыққа. Біз бала кезімізде үкіметтің берген үйі, осы соңғы жылдар біз бәріміз жиналып, жаңа өзіміз үй салдырдық үйімізге. Фариданың әкешесі де Ақтөбеде өздерінің сатып алған үйлерінде. Бұл айтқанда жалпы қарапайым адамдар, сондықтан бізге жаңағы, бұл айтқан кезде жаңағы еншімізге берілген бір көрпе, бір жастық, содан кейін екі тарелка, екі қасық деген сияқты, сондай мен шығып, өзімізбен өзіміз үй болған адамдармыз. Әрине, басында қиындықтарда болған шығар. Мен де оның барлығын бір ойбай деп бір жаңағы қараспанды қапылтып, бізде бұндай болды, сондай болды деп айта алмаймын. Қарапайым общежитияда тұрдық, екеуміз студент болып, баламызды жарты жылдай өзіміз бағып жүрдік, одан кейін әкешімізге беріп жібердік. Одан кейін квартирада тұрдық, Алматыда әр жерде. 2-3 квартира ауыстырып жүрген кездеріміз болды. Үйде тамақ болмаған кездер болды. Бір тойдан келген
бір есімде қалып қойыпты, бір тойдан келген коньякты магазинге барып, нанға, бір жаңағы колбасаға ауыстырып жүрген кездерімде болды. Мен енді оның барлығын бір қиналған, қиналдым деп мен оны былай есептемейін бір қиындыққа. Енді өмір болғаннан кейін ондай нәрселер болады. Осындай қиыншылықтарды оңай бастан өткерген жарасымды жұп, бүгінде бақытты. Жан-жағымыз тек саман адамдарымыз жалпы. Осы жақында ғана Фариданың әкесі қайтыс болып кетті, иманды болсын. Бұған дейін әтеуір бүкіл бауырларымыз, әке-шешеміз бәрі бірге болды. Сол жағынан қарағанда біз өте бақытты адамдармыз. Енді кішкене ертерек кетіп қалды, екен атамыз. Дегенмен енді Құдайдың ісіне қарсы келе алмаймыз. Бұл жағынан қарағанда енді Құдайға шүкір тәуба бауырларымыз. Одан кейін енді біздің жанұямыздың тірегі, жалпы біз екеуміздің әйтеуір қызығымыз, әйтеуір бір ұлымыз бар деп арқа сүйетін азаматымыз. Қазір енді оны еркелетуге де келмейді, апайдық жігіт болды. Бетінен сүйсең де ренжейді. Кейде біз айтамыз, өңкей бетімізден сүйе бермеш, ұят деп. Сондықтан 18-ге келген, келіп қалған міне қызда үлкен азамат бар. Сол жігіттің арқасында біз өзімізді бақыт сезінеміз. Бақыттарыңыз молынан болғай. Алдауыңыздың тойын жасап, келін түсіруіңізге Тойдыман арнасы әрқашанда тілекші. Жүз жасаңыздар.